Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сендерді көргеніме қуаныштымын. Онлайн мектепке қош келдіңдер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – өнертапқыш бала. Сенің меңгеретінің. Болашақтың техникасы – қарапайым сөздер мен сөйлемдердің мағынасы. Бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздермен танысайық. Өнертапқыш – үмітті ақтау. Суреттерге қараймыз және сөздерді дұрыс қайталаймыз. Өнер тапқыш. Үмітті ақтау. Жақсы балалар, ал енді мұна суретке қарайықшы. Сұңғат пен Тілеухан қайда жүр? Тілеухан неге таңырқап тұр? Ендеше, мұны білу үшін мәтінді бәріміз бірге оқиық. Бүгін Сұңғат екеуміз саябақта қыдырдық. Сұңғат маған компьютер, роботтар, техника туралы көп әңгімеледі. Ол бүкіл әлемге танымал өнертапқыш бала болып шықты. Ол хабарласқан адамымен виртуалды кездестіретін телефон ойлап тапқан. Мен бүгін оны өз көзіммен көрдім. Сұңғат ата-анасының үмітін ақтады. Сұңғаттай досым болғанына мақтанамын. Ол өте қарапайым, білімге құштар бала. Ал енді балалар, мәтіннен жаңа сөздерді іздейік. Қайындай жаңа сөздер кездесті. Жаңа сөздерден өнер тапқыш және үмітті ақтады сөзі кездесті. Ал енді мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Бірінші сұрақ. Сұңғат Тілеуханға не туралы әңгімеледі? Екінші. Сұңғат не ойлап тапты? Үшінші, Сұңғат қандай бала? Ойланамыз балалар, жауаптарын мәтіннен іздейік. Ал енді дұрыс жауаптармен тексерейік. Бірінші, Сұңғат компьютер, роботтар, техника туралы көп әңгімеледі. Екінші, ол хабарласқан адамымен виртуалды кездестіретін телефон ойлап тапты. Және де үшінші жауабымыз, ол өте қарапайым, білімге құштар бала. Тамаша балалар, жауаптарың дұрыс деген ойдамын. Ал енді екінші тапсырмамызға назар аударайық. Берілген сөйлемдерді оқы, ия, немесе жоқ деп жауап бер. Демек балалар, мәтінге сәйкес сөйлемдер болса, ия дейміз. Егер де мәтінде кездеспеген болса, жоқ деп жауап береміз. Ал енді сөйлемдерді оқиық. Сұңғат озық технологияны жақсы меңгерген. Ол танымал емес. Жуырда ол жаңа кітап жазды. Сұңғаттың ата-анасы оған риза, оны мақтан етеді. Сұңғат бос жатқанды жақсы көреді. Ойланамыз балалар, бастайық. Жауаптарымыз дайын ба? Ендеше тексерейік. Сонымен Сұңғат
озық технологияны жақсы менгерген. Ия, дұрыс айтылған. Келесі, ол танымал емес. Жоқ, дұрыс емес. Жуырда ол жаңа кітап жазды. Жоқ, бұл да дұрыс емес. Келесі, Сұңғаттың ата-анасы оған риза, оны мақтан етеді. Ия, дұрыс. Сұңғат бос жатқанды жақсы көреді. Жоқ, дұрыс емес екен. Жарайсыңдар, балалар. Сонымен үшінші тапсырма. Мәндес сөздерді тап. Демек, сөздерге мағынасы жақын сөздерді табамыз. Сөздерді оқиық. Әйгілі, құрмет, серуендеу, ғалам, үйрену, жолдас. Бастайық, балалар, ойланамыз. Жауаптарымыз дайын ба? Ендеше тексерейік. Әйгілі, танымал. Құрмет, сыйластық. Серуендеу, қыдыру. Ғалам, әлем. Және де жолдас, дос. Тамаша, балалар. Төртінші тапсырма. Сөйлемді толықтыр. Қажетті сөздер. Өнертапқыш, саябақта, өнертабысы, қарапайым. Сөйлемдерді оқимыз, сұрақтарға жауап беретін сөздерді тауып, орнына қоямыз. Бірінші сөйлем. Бүгін Сұңғат екеуміз қайда қыдырдық? Екінші, ол бүкіл әлемге танымал қандай бала? Үшінші, жақында ол тағы бір несі үшін марапатқа ие болды? Төртінші, Сұңғат қандай білімге құштар бала? Ойланамыз, сұрақтарға жауап беретін сөздерді табамыз. Жауаптарымыз дайын ба? Ендеше сөйлемдерді оқиық. Бүгін Сұңғат екеуміз саябақта қыдырдық. Екінші, ол бүкіл әлемге танымал өнертапқыш бала. Үшінші, жақында ол тағы бір өнертабысы үшін марапатқа ие болды. Және де төртінші сөйлеміміз, Сұңғат қарапайым білімге құштар бала. Жарайсыңдар, балалар, сұрақтарға жауап беретін сөздерді дұрыс таптыңдар деген ойдамын. Сонымен бесінші тапсырмамыз. Тиісті қосымшаны жалға. Жекеше және көпше түрдегі қосымшаларды еске түсіреміз. Және дұрыс жалғаймыз. Бастайық. Дайынбыз ба, балалар? Ендеше оқиық. Жекеше түрде мен үмітті ақтадым. Сен үмітті ақтадың. Сіз үмітті ақтадыңыз. Ол үмітті ақтады. Ал енді көпше түрде біз үмітті ақтадық.
Сендер үмітті ақтадыңдар, сіздер үмітті ақтадыңыздар, олар үмітті ақтады. Жарайсыңдар, балалар. Сонымен бүгінгі сабақтан не үйрендік? Болашақтың техникасын білдік. Және де қарапайым сөздердің мағынасын меңгердік. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!